Жетісу өңіріне Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Алтай Көлгінов іссапармен келді. Ол ауылдық елді мекендерде арналған республикалық бағдарламалардың қалай жүзеге асып жатқандығымен танысты. Шаруалармен жүздесті, сонымен қатар әлеуметтік нысандарда болып, оларға қатысты мәселелерді талқылады. Алтай Көлгінов Жетісу өңіріндегі іссапарын Кербұлақ ауданына қарасты егін басынан бастады. Мұнда осы өңірдің шаруа қожалықтарының жетекшілерінің дені келген. Қызу талқыланған мәселе ауыл аманаты бағдарламасы. Биыл республикадан Жетісу өңіріне 3,2 миллиард теңге қарастырылған. Кербұлақ ауданында жобаға қатысу арқылы мал алып, кәсібін дөңгелету үшін бірқатар фермерлер бірігіп кооперативтерін құра бастаған. Қарашоқы ауылында 69 адам өтініш білдіріп, жалпы көлемі 300 миллион теңгеге жуық болатын жобаларын ашуға ниетті. Бағдарлама бастағалы кооператив құрдық 59 ЛПХ мен. Енді біздің ең басты не мал шаруашылығы. Примерно бір 500-ден астам мал аламыз. Енді бір 600-700 гектар жеріміз бар. Әр қайсымыздың жеріміз бар, соның бәрін біріктіріп, қосып. Ауыл аманаты біз үшін тиімді. Өкіметтің беріп отқан сыйлығы. Премьер-министрдің орынбасары Сарыөзек ауылында былтыр ашылған Айсұлу тігін фабрикасының филиалында болды. Бұл кәсіпорында 25 адам еңбекке тартылған. Жылына 250 миллион теңгенің өнімін өндіреді. Тауары арнайы тапсырыстарға негізделген. Өнеркәсіп қызметкерлері мен мемлекеттік мекеме, компания жұмысшылары осы орталықтың өнімін тұтынады. Фабрика өз мамандарын Талдықорғандағы базасында оқытады. Талдықорған қаласын аштық. Өз основной, главный біздің головной фабрика үлкен. Яқта бір 160 адамнан аса істеп жатыр. Мақсатымыз 300 адамға көбейтуге. Өз фабрика 300 адамға арналған. Филиал тағы Текелді аштық. Текелі қаласына 40 адамды жұмыс істейді. Бір екі аптада Үштөбеде ашайық деп отырмыз Қаратал ауданында. Жамбыл ауылында фельдшерлік акушерлік пункт жұмыс істеп тұр. Ол блокты модульді технологиямен салынған, күніне 20-25 адамды қабылдауға қауқарлы. Үш медицина қызметкері еңбек етеді. Алтай Көлгінов жастар елді мекеніндегі мектептің де жағдаймен танысты. Білім ордасы 1966 жылы колледж студенттеріне арналып салынған жатақхана болған. 1999 жылы орта мектеп болып қайта жаңғыртылыпты. Қазір мұнда 100-ден аса бала оқиды. Олардың саны жылдан жылға өсіп келе жатқандықтан жаңа мектеп құрылысы қажеттігі сөз болды. Алтай Көлгінов бұл мәселенің шешілуіне үкімет тарапынан көмектесті сетіндігін айтты. Облыстық көпсалалы клиника онкология ғимаратына да премьер-министрдің орынбасары бас сұқты. Мұнда күніне 140-150 адам қаралады. Ғимарат 3 блоктан тұрады. Біріншісі 1940 жылы салынған, қалған екеуі 63 және 1983 жылдары бой көтерген. Іші де тарлық етеді. Сонымен бірге тиісті жаңа құрал-жабдықтар жетіспейді медициналық. Мынау Ленин ускоритель жетіспейді, ангиограф жетіспейді, басқа ауруханаларға барып жүреді. Демек бұл біздің пациенттерге ыңғайсыздық тудырады. Сондықтан алдағы жоспар жаңадан ғимарат салу керек, құрал жабдықтарды жаңалау керек. Сонда ғана медициналық қызметтің сапасы едәуір артатын болады. Өздік шетелдік жоғары оқу орындарымен серіктестік құру жайлы ел басының тапсырмасы бар. Осыған сәйкес Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университетінде технологиялық ауыл шаруашылық мамандарының кәсіби деңгейін шыңдау үшін Түркиядағы Хаджаттепе университетінің филиалын ашу жоспарланған. Осыған байланысты Алтай Көлгінов Жетісу білім ордасында болды. Сонымен қатар жатақханасына барды. Колледжінің ғимаратын да аралап шықты. Түркиядағы әріптестерімізбен кездесеміз, үкімет мүшелерімен, университет басшылығымен. Осы университетімізді көрсетпекшіміз. Егер олар келіп бізбен серіктестік құратын болса, филиал ашатын болса, біздің университеттің студенттері Түркияға да барып, немесе Түркияның профессорлары осы жерге келіп, бірлескен жақсы бағдарлама жасауға болады. Алтай Көлгіновтың Жетісу аймағына іссапары облыс әкімдігінде сала басшыларымен өткен басқосуда қорытындыланды. Бұл жиынға облыс әкімі Бейбіт Исабаев та қатысты. Шара барысында денсаулық сақтау саласын дамытудың өңірлік бағдарламасын әзірлеу қажеттігі айтылды. Себебі өткен жылы ауруханаларда 4 ана қайтыс болған, ал биыл сондай жағдайдың 3-і тіркелген. Аймақта жол көлік апаттары да көп болады. Жарақаттанғандар саны бойынша өңір республикада 3-ші орында тұр. Басқосуда әлеуметтік саланың проблемалары көтерілді. Бірлесіп шешу жолы қарастырылды. Мысалы, аймақта дәрігер мен мұғалім тапшы. Оларды тарту үшін демеу қаржы бөлу керектігі ұсынылды. Сонымен қатар жастар арасындағы жұмыссыздықты жою, балаларды тәрбиелеу жұмысына баса назар аудару керектігі сөз болды. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.